Арма көрімен эфирде 24 кезе тарнасының түскі жаңалықтары студияда жұмыс істейтін Азамат Абылхайыр. Атом электростанциясын салу мәселесіне қатысты жалпылттық референдум бұл 6 қазанда өтеді. Бүгін Қазақстан халқына арнаған кезекті жолдауы барысында президент осындай мәлімдеме жасады. Тиісті жарлыққа мемлекет басшысы бүгін қол қояды. Тағы Қасым Жомарт Тоқаев ел экономикасын дамыту үшін қандай шараларды қолға алу керек екенін де жіп кетізді. Ол жөнінде толығырақ бізге қазір тікелей байланысқа шыққан әріптесім Риат Шони айтып беретін болады. Қазір Риат тікелей байланысқа қосылып, биылғы жолдаудың ерекшелігі қандай болады, медицинаға қатысты, сонымен қатар білім беру саласы, тағы да басқа салаларды дамытуға қатысты мемлекет басшысы не айтты. Бұл жайлы дәл қазір сол жерде жүрген өзге де спикерлер бізбен тікелей байланысқа шығып, толығырақ айтып беруге әзір екен. Міне Риаттың өзі де тікелей байланысқа қосылды. Риат, қайырлы күн, қалыңыз қалай? Жалпы мемлекет басшысы қазіргі таңда елдегі біраз қордаланған мәселелерді жіпкетізіп жеткізді. Соның ішінде атом электр станциясын құрылысын салу бар, референдум бар. Жалпы сізде қандай жаңалық бар жеткізетін? Қайырлы күн, Азамат. Бүгін елорда төрінде, елорданың сол жағалауында қып-қызу жұмыс басталды. Парламент депутаттары каникулдан келіп, жаңа сессияның жұмысына кірісті. Оны әрине бүгін әдеттегідей дәстүрге сай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің Қазақстан халқына арнаған жолдауымен ашты. Биылғы жолдау әділетті Қазақстан, заң мен тәртіп, экономикалық өсім, қоғамдық оптимизм деп аталады. Шынымен де қоғамдық оптимизмді арттыру үшін ел экономикасын еселеп арттырып, баршаға ортақ заң мен тәртіп құруға жет. Сонда ғана әділетті Қазақстан болады. Осы мақсатқа жету үшін бүгін президент, үкімет мүшелері, әкімдер, парламент атқаратын міндеттерді жіпке тізді. Нақтырақ айтар болса, Қасым Жомарт Тоқаев тиімді оңды-солды шаша бермей, нақты пайда келетін жобаларға салуды тапсырды. Тағы мемлекет басшысы банктер туралы жаңа заң қажеттігін атады. Өйткені қазір қолданыста бар заң, ол осыдан 30 жыл, шамамен 30 жыл бұрын қабылданған болатын. Ол кезде заманда мүлдем басқа еді. Енді жаңа құжатта экономикалық белсенділікті қолдау және финтех саласын қарқынды дамыту сияқты өзекті мәселелер шешімін табуы керек деді президент. Тағы мемлекет басшысы үкіметтің қазіргі және бұрынғы мүшелерін сынға алды. Себебі бізде республикалық бюджеттің кіріс бөлігі орындалмай жатыр. Бюджет қаржысын тиімді пайдаланып, оның шығыс бөлігін шектеп, қатаң бақылауда ұстаған жөн деді Қасым Жомарт Тоқаев. Үкімет ұлттық банкпен бірлесіп, осы мәселеге қатысты нақты шаралар қабылдауы тиіс. Бұдан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев үкімет пен парламентке жаңа салық кодексінің жобасына қатысты жан-жақты талқылау жүргізуді тапсырды. Бұл жерде асығыстыққа жол беруге болмайтынын ескертіп, жаңа салық кодексін сапалы әзірлеу үшін қабылдау мерзімін келесі жылға ауыстыруға болатындығын да мәлімдеді. Енді осы жөнінде қазір бізге толығырақ парламент сенатының депутаты Бибігүл Жексенбай ханым айтып беретін болады. Бибігүл Нұрғалиқызы, қайырлы күн. Енді жаңа сессияның ашылуымен сіздерді құттықтаймыз. Енді бүгін жолдауды өздеріңіз тыңдадыңыздар. Президент жаңа айтты, жаңа салық кодексін асығыс шешім қабылдамай, келесі жылға дейін талқылап, нақты қабылдайтын болайық деді. Осыған қатысты өз пікіріңізді білсе, енді сіздер каникул барысында өңірлерді, аймақтарды араладыңыздар. Ол жақтағы бизнес өкілдерімен кездестіңіздер. Айтар арыз шағымдары қандай екен? Көп-көп рахмет. Шынымен де мемлекет басшысының жолдауын бүкіл халық аса үлкен ыждахатпен күтіп отырады. Өйткені біздің бағыт-бағдарды нақтылайтын басты құжаттың бірі деп айтуға болады. Шынымен де біз күні кеше өңірлердің барлығын аралап, сайлаушыларымызбен, халықпен жүздесіп қайттық. Менің өзім осы Астана қаласы бойынша кездесулерімнің ішінде кәсіпкерлермен, орта және шағын бизнес өкілдерімен кездесулер өткіздік. Дәл осы салық кодексіне қатысты мәселе аса үлкен өткір мәселе ретінде көтерілген болатын. Өйткені кәсіпкерлер салық кодексінің жобасымен танысып, әлі де шикі тұстары көп екендігін айтқан болатын. Және өздерінің ашық хат әзірлеп, осы салық кодексін кейінге қалдыру туралы бастама көтергілері келетіндігін де айтқан болатын. Сондықтан да дәл осы жолдау сол шағын және орта кәсіп өкілдерінің сұранысына, өтінішіне жауап болды деп айтуға толық негіз бар. Шынымен де бір жылдың ішінде бұл құжатты кәсіпкерлердің өзімен бірлесе отырып талқылап, барынша ертең тиімді жұмыс істейтін құжатқа айналдыруымыз керек деп ойлаймын. Сондықтан бұл аса маңызды шешім болды.
Енді бүгін президент мынау міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жайлы айтты. Жалпы денсаулық саласына былтыр 3 триллион теңге бөлінген, бірақ көрсеткен нәтижесі көзге көрінбейді деді президент. Енді осыған қатысты айтарыңыз. Еліміздегі ең өткір мәселелердің бірі осы халықтың тарапынан шағымның да көп айтылатыны осы медициналық сақтандыру қорының жұмысына қатысты. Осы Астана қаласындағы менің сайлаушылармен кездесу кезінде дәл осы мәселеде көтерілген болатын. Өйткені Астана қаласы бойынша жекелеген адамдардан түсетін жарна дәл биыл төмендеп кеткендігі айтылды. Осы соңғы жылдармен салыстырғанның өзінде. Яғни бұл нені білдіреді? Медициналық сақтандыру қорына деген халықтың сенімінің барынша азайып бара жатқандығын көрсетеді. Сондықтан да осы медициналық сақтандыру қорының жұмысын ашық ету және әр тиынның дұрыс пайдалануына мүмкіндік жасалуы, тексеріп қадағалануы аса қажет. Және мемлекет басшысының өзі шегелеп айтқан мәселесі мемлекет тарапынан көрсетілетін медициналық көмекпен жарна және қор тарапынан көрсетілетін медициналық көмектің аражігін ажыратып халыққа ашық көрсету. Егер біз осы қордың жұмысын барынша тиімді дұрыс жұмыс істететін болсақ, біздің халықтың профилактикалық шараларды, медициналық профилактикалық шараларды көбірек пайдалануына мүмкіндік ашылатын еді. Яғни бұл біздің медицина саласына түсетін ауыртпалықты барынша азайтатын еді. Яғни бұл біздің қыруар қаражат осы медицина саласына суға құмға сіңген судай кетіп жатыр. Яғни біздің профилактикалық жұмысқа мүлде жоқтығы. Ал қордың негізгі бағыттарының бірі менің ойымша осы профилактикалық жұмысқа баса назар аударылу керек. Яғни адамдардың дені сау кезінде алдын ала барып дәрігерге қаралуына да мүмкіндік жасалу керек. Ал қазіргі уақытта жасыратыны жоқ. Тіпті ауырған адамның уақытында дер кезінде өз қаражатын бөле отырып сапалы медицина көмекті ала алмай отырған жағдай бар. Сондықтан бұл мәселе аса маңызды және дер кезінде дұрыс көтеріліп отыр деп ойлаймын. Яғни салынған әр тиынның есебі болатын ашықтық болу керек. Иә, ең бірінші кезекте әрине бұл ашықтық, яғни есеп беретін және қадағалау өте жоғары деңгейде болу керек. Тек қана қорғау орындары емес, жалпы қоғамның қадағалауына мүмкіндіктер ашылуы керек. Енді бүгінгі жолдау барысында айтылған басты жаңалық ол атом электр станциясын салу жөніндегі жалпыұлттық референдум. Датасы бекітілді, 6 қазанда өтеді деп мемлекет басшысы бүгін айтты. Бүгін енді тиісті жарлыққа қол қояды. Енді халықпен кездестіңіздер, шетелде де сапарларға барып осы атом электр станциясы мәселесінде көрген шығарсыздар өздеріңіз, басқа елдерде қалай жүзеге асырып жатыр. Осыған қатысты депутат ретінде, халық қалаулысы ретінде пікіріңіз. Мен осы депутат болмай тұрып, осыдан 2 жыл бұрын журналистер мен бас редакторлар клубы тарапынан Самұрық қазынаның қолдауымен Аққою Түркиядағы атом электр станциясы жұмысымен танысып қайтқан болатын. Яғни өзім осы саладағы ақпаратымды кеңейту мақсатында, енді журналист ретіндегі ол кездегі қызығушылығымды білдіру мақсатында. Сонда марғау жатқан провинция Түркиядағы санаулы жылдардың ішінде өмірі өзгерген, яғни өндірістердің жаңадан пайда болғандығы, салықтың көбеюі, халықтың әл-ауқатына жаңадан құрылыстарын салынуы, үйлер салынып жатыр, өткенде ғана айтып жатыр. Енді үйдің бағасы сол провинцияда, марғау жатқан провинциядағы өте көтерілді. Енді бұл тек қана атом электростанциясының жұмысы салынып болған кезде ғана табысты бір тиімді тұстар болмайды. Яғни ол қолға алынғаннан кейін де өмір өзгере бастайтындығы, әлеуметтік экономикалық жағдайдың өзгеретіндігін көрсетіп отыр. Жалпы бұл атом электростанциясына қатысты әңгіменің шыққаны былтыр немесе бір жылдың ішінде емес, ол қанша жылдардан бері көтеріліп келе жатыр. Қазақстан үшін электр энергиясының тапшылығы болатындығы сөзсіз. Өйткені біздің Қазақстанның әлеуетін білесіздер, осы энергия саласына байланысты. Тіпті судың өзін біз көрші мемлекеттерден алып отырған тұрғыдан қарайтын болсақ, бізде электростанциясының станцияларын жеткіліксіздігі және ол бәрібір де экспортталатыны, импортталатыны түсінікті. Сондықтан бізге
қажет пе, қажет емес пе деген сұрақтың өзі қазір артық деп ойлаймын. Өйткені көзі қарақты, көкірегі ояу азаматтардың барлығы бізде болашақ үшін, энергия үшін осы атом электростанциясы керек екенін сезіну керек, білу керек. Әрине, мәселе қазір халықтың көкейіндегі көбінесе кім салатындығы тұрғасында, ол тұрғыдан да бір жақты пікір айту қиын. Күні кеше ғана өткен аптада мен арнайы халықаралық осы атом энергиясына байланысты көрмеде болып қайттым. Қазақстанның әлеуетінде, Қазақстанның арнайы ядролық орталықтарының жұмысымен, Курчатов орталығындағы жұмыспен, жалпы дайырлап жатқан кадрлардың мүмкіндіктерімен таныстық, барлығы көрсетілген. Мұны мен қоса Корея, Франция, Қытай, Ресей мемлекеттерінің ұсыныстарында көрдік. Әр мемлекеттің аз артықшылықтары мен кемшіліктері бар. Әрине, оны арнайы мамандар толыққанды зерттеп, өз таңдауын дұрыс шешім жасалады деп ойлаймын. Бұл жерде біз ең бастысы халыққа жалпы атом энергиясына қатысты, атом энергиясының мүмкіндігіне қатысты, болашағына қатысты біз көбірек ақпарат беруіміз керек, ақпараттық дұрыс жұмыстар жүргізілу керек деп ойлаймын. Ақпарат аз болған соң адамда фобия, сенімсіздік болады. Сұхбатыңызға көп-көп рахмет, Бибігүл Нұрғалиқызы. Енді алдағы парламенттің алдағы сессиясында сіздерге тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет сұхбатыңызға. Сіздерге де. Сау болыңыз. Енді президент айтқан тағы бір жаңалық, ол 2025 жыл, яғни келер жылды жұмысшы мамандықтар деп жариялайтын болады. Осы уақыт ішінде техникалық және кәсіби білім беру жүйесін реформалау қажеттігін атады президент. Сондай-ақ біз жұмысшы мамандықтарын дәріптеу арқылы қоғамда еңбекқор және нағыз маман болу идеясын насихаттауымыз керек. Тағы президент мемлекеттік марапаттар санатына инженерлерге, геологтарға, кен орнын игеруші мамандарға, ауыл шаруашылығы, көлік және су саласының қызметкерлеріне, ғалымдар мен өнертапқыштарға берілетін құрметті атақтарда қосылатындығын жариялады. Енді Азамат, қысқа да нұсқа осылай, бірақ бүгін жолдауда айтылған мәселе көп, оның барлығын бір эфирге сыйғызу мүмкін емес. Сондықтан да алдағы жаңалықтар топтамасында егжей-тегжейлі баяндайтын боламыз. Жақсы, Риат. Иә, дәл қазір біздің эфирімізде әрмен қарай осы жолдаудың төңірегінде болмақ. Арнамыздан алыстамаңыздар. Банктер туралы жаңа заң қажет. Қазіргі қолданыстағы заң шамамен 30 жыл бұрын жасалған. Қаржы саласының қарқынын дамып келе жатқан кезеңінде өзекті мәселелерді шешу үшін жаңа құжат қажет. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауын жариялап, алдағы жылы басымдық беретін бағыттарды атап өтті. Соның ішінде осы банк саласы бар. Мемлекет басшысы нақты секторға несие әлі де ойдағыдай берілмей жатқанын алға тартып, бұл жағдайдың еліміздегі іскерлік ортаның белсенділігіне кедергі келтіріп отырғанын айтты. Сондықтан үкімет пен ұлттық банк бірлесіп осыған қатысты оңтайлы шешімдер ойластыру керек. Халықаралық сарапшылар қазақ банктерін ресурсқа бай елдер ішіндегі ең көп пайда табатын банктер санатына қосады. Сондықтан осы саладағы салық мөлшері әділ белгіленуі тиіс. Банктердің акционерлері дивидендіне сәйкес салық төлеу керек. Банктерге мемлекет көрсеткен көмек тұрғысынан қарасақ, бұл өте орынды ұстаным. Цифрлық активтердің айналымын қамтамасыз ету және банк саласына инновацияларды қауіпсіздік талабына сәйкес енгізу үшін оны реттейтін тетіктердің тұрақты болуы маңызды. Бюджет қаражатының стратегиялық маңызы жоқ және аса шұғыл емес шаруаларға оңды-солды шашуды доғару керек. Бұл мемлекет қаржысының тұрақтылығын қамтамасыз етудің бірден бір жолы. Өз жолдауында Қасым Жомарт Тоқаев осылай деп ұлттық қордың рөліне жеке тоқталды. Мемлекет басшысы қордың қаражатын ең алдымен мемлекет мүддесі үшін пайдалану қажеттігін айтты. Осылайша еліміздің стратегиялық мақсаттарын жүзеге асыру керек деді. Ұлттық қордың қаражатын ең алдымен мемлекет мүддесі үшін, яғни еліміздің стратегиялық мақсаттарын жүзеге асыру үшін пайдалану қажет. Ұлттық қор шетелдік қаржы институттарына қызмет етпеу керек. Бұл қор ұзақ мерзімге арналған макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ететін аса маңызды құрал. Сондықтан оны тиімді басқару қажет. Елде 2 миллион ірі қара және 3 миллионнан астам уақ мал санда бар, бірақ санатта жоқ. Мұны арнайы комиссия анықтады. Егін шаруашылығы саласында да осындай жағдайлар бар. Шын мәнінде мұның бәрі мемлекеттен субсидия алу үшін жасалған көзбояушылық. Мұндай қылмыстық әрекеттерге тосқауыл қоюы қажет. Мұндай іспен айналысқан адамдарды жауапкершілікке тарту керек. Осыған байланысты мемлекет басшысы өз жолдауында агроөнеркәсіп кешенін тікелей субсидиялау тәсілінен арзан несие беру тәсіліне біртіндеп көшу аса маңызды міндет екенін айтты. Бөлінген қаражаттың бәрі тиімді жұмсалуға тиіс, алайда шындыққа жанаспайтын ақпарат беріп, мәліметтерді бұрмалау ауыл шаруашылығындағы шынайы ахуалды бағалауға кедергі келтіріп отыр, деді президент.
Жер ауыл шаруашылығы саласына инвестиция тартудың басты кепілі. Жер телімдерін қайтару жөніндегі арнайы комиссия әкімдіктердің ауыл шаруашылығы алқаптарын конкурс өткізбей беру туралы 2000-нан астам заңсыз шешім қабылдағанын анықтады. Бұл мәселеге қатысты 2-3 ұстаным болмауы қажет. Заңсыз алынып пайдаланылмай жатқан жер оңтайландырылған рәсім бойынша мемлекетке қайтарылуға тиіс. Ал жерді пайдаланушы оған инвестиция салып, адал еңбек етіп жатса, жұмысқа бөгет жасамау керек. Сондай-ақ оның ауылды көркейтіп тұрғындарға тұрақты жұмыс беріп отырғанында ескерген жөн. Мемлекеттің экономикадағы тікелей үлесі әлі де жоғары деңгейде қалып отыр. Қасым Жомарт Тоқаев мұндай ахуалдың нарықтағы теңдік шарттарын бұзып, жеке бастамаларға тосқауыл болатынын айтты. Үкімет бас прокуратурамен бірлесіп, инвестициялық ахуалға әсерін тигізетін жағымсыз үдерістерді жою керек. Ең бастысы салынған қаржы ел игілігіне жаратылуы қажет, деді президент. Бұл шын мәнінде ірі кәсіп елдердің мүддесіне сай келетін маңызды қадам. Бірақ кәсіпкерлер де қаржыны республикалық бюджетке аудару мәселесіне келгенде, үкіметпен және бас прокуратурамен тығыз байланыста жұмыс істеуге тиіс. Бұл әр теңге үшін саудаласпай қажетті шараның бәрін өз еркімен жасау керек деген сөз. Олар осы елдің азаматы ретінде мектеп, аурухана, стадион, музей және басқа да әлеуметтік мәдени нысандар салуға қомақты қаржы бөлуге міндетті. Мұндай кәсіпкерлердің есімі жомарт жандардың алтын тізіміне жазылады. Ал одан бас тартқан немесе сөз бұйдаға салған кәсіпкерлерге қатысты әңгіме басқаша болады. Қадірлі көрермен, 24 кезет арнасындағы түскі жаңалықтарды біз әрмен қарай жалғастырамыз. Жалпы бүгін өздеріңізге мәлім, Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев халыққа кезекті жолдауын жариялады. Соның ішінде бірнеше салаларды, соның ішінде қордаланған мәселелерді жіпке тізді. Дәл осы бір ретте біздің студия, біздің дәл қазіргі тікелей эфирге арнайы мейман біздің сұрақтарымызға жауап беру үшін тікелей қосылмақ. Нұртай Иманғалиев, Қазақстан Республикасы президенті іс басқармасы жанындағы парламентаризм институтының сарапшысы. Нұртай мырза, қайырлы күн. Дауысымыз анық естіліп тұр ма? Бір тексеріп алсақ. Қайырлы күн. Өзіңізге мәлім, мемлекет басшысы биылғы жолдауында тағы да заңға бағыну қоғамдағы заң үстемдігіне тоқталды. Жалпы бүкіл қоғамның және әр адамның қауіпсіздігін қамтамасыз етуге қатысты ең басты талап дегенді де ұмытпады. Әділетті Қазақстан тұжырымдамасын өміршең етуде ел азаматтары тағы нені ескеруі тиіс? Өзінің жолдауында мемлекет басшысы жаңа атап өтті, елімізде халықтық реформалар мен кезең-кезеңімен жүзеге асып жатыр. Осы саяси жаңғыртулардың нәтижесінде азаматтардың өз ойы мен пікірін ашық айтып, мемлекеттік шешімдер қабылдау үдерісіне араласуына жол ашылғанын атап өтті. Сондай ақ осы қазіргі заманда біздің елімізде әлеуметтік экономикалық тұрғыдан терең өзгерістер жасалып жатқанын айтты. Азаматтардың құқығын қорғау саласында кешенді шаралар қолға алынған. Енді негізгі мақсат әділетті қоғам құру және соның арқасында дамудың сары жолына түскен озық елдің қатарын енді болып менің өрге екенін атап өтілді. Біздің елімізде тағы бір басты міндеттің бірі президент атап өткен ол Қазақстанды қауіпсіз және әрі жайлы ел көріне құру. Құқық қорғандарына және басқа жауапты мекемелерге азаматтардың қауіпсіздігін барынша қамтамасыз ету жүктелді. Осы өткен ұлттық құрылтайдың отырысында мемлекет басшысы біздің елдің болашағына кесірін тигізетін бес кеселге тоқталып өткен. Сол уақыттан бері біршама жұмыс атқарылды. Қазақстан Республикасының парламентінің депутаттарымен мына есірткі саудасына және нашақорлыққа вандализмге, лудоманияға тосқауыл қоятын заңдар әзірленіп, олар қабылданды. Әбіретатын жән, мынау вейпқа, яғни электронды темекіге тыйым салынды. Осы қабылданған заңдардың шараларының нәтижесі қазірдің өзінде көрініп жатыр. Және осы президенттің тапсырмасымен ішкі істер министрлігі қазіргі таңда құқық бұзушылықтың алдын алу туралы заңнамасын дайындалып жатыр. Осы заңның талаптарын орындау қоғам мен және мемлекеттік аппарат күші бәрі жұмылдыру керек деп мемлекет басшысы атап өтті. Сонда ғана жағдай түзетіп, заң үстемдігі азаматтардың қауіпсіздігін біз қамтамасыз ете алатынымыз көрсетілді. Кез келген қоғамның, соның ішінде біздің қоғамның басты ұғымдары ол әділдік пен қауіпсіздік. Осы негізде сұраныстардың толық өтелуі біздің мемлекеттің тиімді жұмыс атқаратын айқын көрсетілді. Нұртай мырза, жалпы мемлекет пен қоғам арасындағы диалогтың сапасын одан әрі арттыру үшін
көптеген жұмыстар атқарылу керек. Соның ішінде бәріміз адал әрі әділ болуымыз, тек заң аясында әрекет етуіміз, берген уәдеміз үшін, ісіміз үшін жауап бере білуіміз керек деді. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев өзінің халыққа жолдауында. Жалпы заңға бағыну деп жатырмыз ғой. Осы ретте заңға бағыну қай кезде өзекті болып қала береді деді. Соның ішінде берген уәдеміз бен ісіміз үшін жауап бере білуіміз керек деп нені меңзеді? Енді жаңа біз атап өткен құқық бұзушылық халқына алу туралы заң жобасы дайындалып отыр. Сонда өз жолдауында президент тағы да бір қайталап айтып өтті. Біздің қоғамымызда заң мен тәртіпті үстемдік құруға тиісті. Бұл бүкіл қоғамның және әр адамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін керек ең басты талап. Сонда ғана біз әділетті және таза қауіпсіз Қазақстанды құраламыз деп мемлекет басшысы атап өтті. Бұдан басқа жаңа қоғам мен мемлекет бірлесіп отырып шетілетін біраз шаралар да тұр. Мысалы айтсақ, таза Қазақстан акциясы біздің елімізде осы жыл бойы өтіп отыр. Осы уақытта қаншама жақсы нәтиже болып отыр. Бірақ осындай акцияларға біздің қадірлі көрермен, жалпы техникалық ақауға байланысты біздің сұхбатымыз үзілді. Дегенмен әрмен қарай біз жаңалығымызды жалғастырамыз. Жаңа салық кодексі қазіргі жүйені қайта жаңғыртуға арналған. Бұл құжат салықтық әкімшілендіру ісінің жаңа жүйесін қалыптастыруға тиіс. Кодекстің ережелерін әркім әрқалай қабылдамау үшін оны жеңілдетіп, экономикалық тұрғыдан белсенді азаматтың бәріне бірдей түсінікті ету өте маңызды деді президент. Бұл ретте мемлекет басшысы салық саясатының фискалды ахуалға бейімдеп, салық мөлшерлемесінде қайта қарау тапсырды. Қасым Жомарт Тоқаев жеке табыс салығының мөлшерлемесін азаматтардың кірісіне қарай дифференциациялау қажеттігін атап өтті. Жеке табыс салығының мөлшерлемесін азаматтардың кірісіне қарай дифференциациялау қажеттігі туындап отыр. Салықтық әкімшілендіру ісінде жазалау тәсілінен де бас тартқан абзал. Мәжбүрлеу шараларын қолданбай хабарлама жіберу арқылы өндірілетін салық берешегінің жоғарғы шегін көтеруге болады деп ойлаймын. Ал салық берешегі осы шектен асып кетсе, қарыз сомасы аясында ғана шектеу қойылуға тиіс. Яғни борышкердің банктегі есеп шоты толық бұғатталмайды. Берешек сомасы тым көп болған жағдайда кепілге мүлік қоюды талап етпей, қарызды бөліп төлеуге мүмкіндік берген жөн. Жоспарға сай тексеру тәсілінен бір жола бас тартуға тырысу керек. Ол үшін қатерлердің алдын алу жүйесін жетілдіру қажет. Еліміздің өңдеу өнеркәсібі тау-кен саласымен салыстырғанда жылдам өсіп жатыр. Осы қарқында жоғалтпауымыз керек. Бұл туралы президент Қасым Жомарт Тоқаев әділетті Қазақстан заң мен тәртіп экономикалық өсім қоғамдық оптимизм атты Қазақстан халқына жолдауында айтты. Мемлекет басшысы үкімет және әкімдерге экономиканың құрылымын өзгертуге баса назар аудару қажеттігін тапсырды. Еліміздің тұрақты дамуына мүмкіндік беретін жаңа тетіктерді қарастырған жөн. Азаматтардың табысын арттырып жұмысты дұрыс үйлестіре білсек, бұл қолдан келетін шаруа деді президент. Бүгін біз алға қойған жоспарымызды пысықтап, мақсаттарымызды айқындаймыз. Қазір жер жүзінде геосаяси текетірестер белең алып тұр. Соған қарамастан Қазақстан бейбіт әрі эволюциялық жолмен дамып келе жатыр. Біз дамудың жаңа бағдарын белгіледік. Экономиканы әртараптандыру ісіне тың серпін бердік. Инфляция баяулады, яғни былтырғы ең жоғары деңгейден 2,5 есе төмендеді. Еліміздің халықаралық резерві 100 миллиард доллардан асты. Дәл осы жерде және дәл қазір. Президент Қасым Жомарт Тоқаев биылғы жолдауында елге инвестиция тарту мәселесінде осы қағиданы берік ұстану қажеттігін айтты. Яғни инвестициялық ахуалды және бизнес жүргізуге қажетті жағдайды жақсарту жолында үздіксіз жұмыс істеу маңызды. Себебі дүние жүзінде инвестицияға талас өршіп тұр, сондықтан үкімет жанындағы инвестиция штабына ауқымды құзырет берілді. Бұл қадам металды терең өңдеу, мұнай газ, көмір химиясы, туризм, энергетика және машина жасау секілді маңызды салалардағы жобаларды жүзеге асыру қарқынын арттыруға жол ашты. Экономикаға салынған тікелей инвестиция көлемін азайтып алмас үшін осы бағыттағы жұмысты күшейту керек. Кейбір әкімдер мен министрлер инвестор тарту ісіне жөнді атсалыспай отырғанын атап өткім келеді. Үкімет бұл шаруаны ретке келтіруге тиіс деді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы іске асырылатын жобаларды сапалы әзірлеу қажет. Әсіресе халықаралық қаржы институттары қатысатын жобаларға баса назар аудару керек. Үкіметке халықаралық қаржы ұйымдары мемлекеттік жекеменшік әріптестік тәсілімен қаржыландырып, толық жүзеге асыратын ауқымды жобалардың тізімін жасауды тапсырамын.
Мемлекет башысы 2029 жылға қарай орта бизнестің ел экономикасындағы үлесін 15%-ға жеткізу керек екенін қадап айтты. Бұл үкімет алдындағы маңызды міндет. Қазірдің өзінде орта бизнестің елдегі жалпы үлесі 7% шамасында. Бүгінде отандық кәсіпкерлерді қолдау шараларының 100-ден астам түрі бар. Бірақ одан білікті маманның өзі шатасуы мүмкін дейді президент. Сондықтан бизнес өкілдеріне ұсынылатын жеңілдіктердің бірқатар тізімін әзірлеп, мемлекетті қолдаудың қаншалықты тиімді екенін мұқият тексеру керек екенін де айтқан Қасым Жомарт Тоқаев агроөнеркәсіп кешеніне назар аударды. Агроөнеркәсіп кешеніне инвестиция тарту өте маңызды міндет. Тасқын судан болған қиыншылықтарға қарамастан диқандарымыз егін егу жұмысын дер кезінде аяқтады. Оларға зор ризашылығымды білдіремін. Биыл егіс науқанына 2 есе көп қаражат бөлінді. Алайда агроөнеркәсіпке бөлінетін бүкіл ақшаның 70%-ы мемлекет қаржысы. Бұл салаға коммерциялық банктердің қаражатында тарту қажет. Диқандарға өсімі аз несие беру үшін мемлекеттік қаржы институттарын субсидиялау шаралары қолға алынды. Банктерге қатысты осындай тәжірибені қолдану керек. Мұның бәрі шаруаларды айналымға қажетті қаражатпен шұғыл қамтамасыз етуге, сыбайлас жемқорлық қатерін азайтуға және несие алуды оңтайландыруға жол ашады. Коммуналдық төлемдердің құны күн санап қымбаттамауы керек. Ел президенті тұтынушыларға арналған тарифтердің орынсыз өсуін болдырмау керек екенін ескертті. Ол үшін ұзақ уақытқа арналған жоспар жасауды тапсырды. Қасым Жомарт Тоқаев инфрақұрылымды ілгерілетудің маңыздылығына тоқталды. Сондай-ақ президент энергетика және коммуналдық шаруашылық саласын жаңғырту жөніндегі ұлттық жобаны жыл соңына дейін бекітуге пәрмен берді. Энергетика және коммуналдық шаруашылық саласын жаңғырту жөніндегі ұлттық жобаны жыл соңына дейін бекіту керек. Коммуналдық ресурстарды үнемдеу мәдениетін қалыптастыру өте өзекті мәселе. Келесі жылдан бастап нақты ережелер енгізілуге тиіс. Көп тұтынсаң, көп төлейсің қағидатын басшылыққа алу қажет. Алайда тұтынушылар жеке монополистердің шырмауында жалғыз қалмауға тиіс. Заңнамаға әлеуметтік маңызы бар қызметтер деген ұғым енгізілуі керек. Оны мемлекеттік қызмет көрсету үдерісі сияқты реттеген жөн. Үкімет 17 ірі жобаның тізімін жасады. Онда терең өңдеу тәсілін меңгеруге басымдық берілген. Өз шикізатымызбен құрал жабдықтарымызды барынша пайдалану мен ірі кәсіпорындарға жапсарлас өндірістер ашу маңызды. Президент еліміздің өнеркәсіп әлеуетін толық пайдалану үшін жан-жақты шараларды қабылдау қажеттігіне тоқталды. Аймақтардың өсіп өркендеуіне жол ашатын жаңа өндіріс орындарын барынша дамыту керек деді. Биыл арнайы жарлықпен Алатау қаласы құрылды. Бұл қала қарқынды дамитын, инновация кеңінен қолданылатын әрі білікті мамандар жұмыс істейтін орынға айналуға жет. Үкімет онда жайлы өмір сүріп, табысты еңбек етуге, инвестиция салуға қолайлы жағдай жасауға тиіс. Автокөлік құрастыру ісінде оң нәтижелер бар. Осы қарқынды сақтап, жергілікті өндіріс көлемін ұдайы арттыру керек. Мемлекеттің автокөлік өнеркәсібіне көрсетіп жатқан жан-жақты қолдауы түптің түбінде толыққанды автокөлік құрастыру кластері ретінде елдің игілігіне айналуға жет. Елдің кадрлық әлеуетін арттыру ісінде орта білім беру жүйесі маңызды рөл атқарады. Қазір жайлы мектеп ұлттық жобасы іске асып жатыр. 2025 жылдың соңына дейін заманауи үлгідегі 217 мектеп пайдалануға беріледі. Оның жүзеге асуын Самұрық-Қазына қоры қадағалап отыр. Үкімет пен әкімдер бұл шаруаға белсене атсалысуы тиіс. Депутаттар да ортақ істен шет қалмайды. Өз жолдауында Қасым Жомарт Тоқаев осылай деп үкімет алдына міндет қойды. Сондай-ақ үкімет елдегі 1000-нан астам мектепке күрделі жөндеу жүргізуі керек. Хабарым жалғастырамыз. Сондай-ақ мемлекет басшысы мұғалімдердің біліктілігін арттыруға және олардың әлеуметтік мәртебесін көтеру қажеттігін айтты. Мектептердің жұмысын жақсарту шараларын қолға алған жөн деді. Ұстаздың біліктілігі болмаса, үздік оқу бағдарламасы да заманауи мектептер мен озық басқару жүйесі де бекер. Сондықтан педагогикалық жоғары оқу орындарына талапты, қабілетті жастарды қабылдауға баса мән беру керек деді Қасым Жомарт Тоқаев. Бұдан бөлек ол баланы мектепке дайындау мәселесіне назар аударды. Қадірлі көрермен, біз әрмен қарай жаңалығымызды сұхбатпен жалғастырамыз. Осы ретте біздің тікелей байланысқа Болат Тілеп, Болат Анапияұлы қосылмақ. Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық институтының басқарма төрағасы. Болат мырза, біздің дауысымыз сізге анық естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр, қайырлы күн. Қайырлы күн. Жалпы өзіңізге мәлім, президент педагогикалық жоғары оқу орындарына талапты, қабілетті жастарды қабылдауға
баса мән беру керек екенін айтты. Ұстаз дайындап отырған оқу ордасын басқарасыз. Бұл жұмыста қалай жүйелендіру керек деп ойлайсыз? Жалпы өздеріңіз жақсы естідіңіздер. Президент ұстаздар бұл ұлттың зияткерлік қуаты деп атады. Яғни бұл жерде жаңа өзіңіз айтып өткен қандай да бір оқу бағдарламасы, озық технологиялар, я болмаса озатты басқару жүйесі болсын, ұстаз білікті болмаса, оның барлығы бекер. Шын мәнінде қазіргі таңда ұстаздардың университетке ұстаз болам деп келген талапкерлердің университетке дайын болып келуі, яғни тек қана кәсіби таңдау емес, оның жүрек қалауымен келуі өте маңызды. Біз осы ретте өзіміздің университетте бұл жұмысты, бұл міндетті атқаруды бастап кеткенбіз. Яғни қазіргі таңда Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университеті педагогикалық сыныптар деген үлкен жобаны қолға алып отыр. Яғни бұл жобаның негізгі мақсаты мектеп, қазіргі таңда Алматы мектептері, Алматы облысы мектептерінде педагогикалық сыныптар ашып, балаларды мектеп жасынан бастап болашақ ұстаздыққа тәрбиелеу, дайындау. Яғни бұл ретте нәтижеде жоқ емес, биылдың өзінде бізге осы жоба аясында 50-ден астам бала оқуға келіп түсіп отыр. Яғни ол балаларды шын мәнінде президент айтқан талапты, қабілетті және де ұстаз мамандығын өзінің жүрегімен қалап келген талапкерлерді толық айтуға негіз бар. Одан бөлек әрине ұстаздардың біліктілігін арттыру жаңа айтылып өтті. Жалпы жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында алдағы 3 жылда мемлекетімізге 40 мыңнан астам жаңа формацияда педагогтар даярлау керек. Яғни бұл дегеніңіз жалпы қазіргі университет қабырғасында оқып жатқан болашақ педагогтар ғана емес, сонымен бірге мектеп қабырғасында жұмыс істеп жүрген мұғалімдердің біліктілігін арттыру міндетін жүктеп отыр. Осы орайда да біздің университетіміз қазір жанындағы мұғалімдерді қайта даярлау орталығы биылдан бастап әлеуетін күшейтіп, жалпы мүмкіндіктерді кеңейтіп отырмыз. Осы уақытта қазірдің өзінде Түркістан, Алматы қаласы, Алматы облысы және Жетісу облыстарының мұғалімдер мектептерін қамтып отырмыз. Біз бұл уақытта бірінші кезекте әрине өңірлік әкімдіктердің білім басқармаларымен тығыз қарым қатынас орнатамыз. Әрине бұл тәжірибені міндетті түрде республика деңгейінде масштабтау міндеті тұр. Енді таңдама жолдаудағы жаңа бастама, жаңа міндеттердің аясында. Жақсы. Болат Анапияұлы, мұғалімдердің біліктілігін арттыру жайлы айтып қалдық. Оның қандай жолдары бар? Қандай тиімді тұстары бар? Қазіргі таңда мен жаңа айтып отырмын, мұғалімдердің біліктілігін арттыру бұл тек қана жаңа біліммен, жаңа ақпаратпен ғана қамтып қою емес, олардың жаңағы білімін. Ең алдымен инновациялық оқу бағдарламалары аясында қазіргі таңда біздің университетіміздің ғалымдары финдік модельмен жасаған 30-ға жуық инновациялық оқу бағдарламалары бар. Оның ішінде 12 оқу бағдарламасы біздің Абай университеті профессорлық оқытушылық құрамының тікелей қатысуымен жасалған болады. Міне осы бағдарламалар аясында, яғни жаңа форматта педагог деп жатып жол дегеніміз, қазіргі цифрлық заманда, қазіргі ақпараттық заманда балаға тиімді заманауи білім беретін ұстаздарды даярлау. Міне осы уақытта қазіргі таңда мектептердегі мұғалімдердің біліктілігін арттыру жұмысымыз жүйелі түрде жолға қойғымыз келеді. Жаңа айтып өттім, осы уақытта біз жекелеген мектептермен емес, тұтастай өңірлермен, яғни өңірлерде білім басқармалары арқылы өңірлердегі ауылдық мектептермен бірінші кезекте жұмысты жолға қойсақ деген ниетіміз бар. Жақсы, Болат Анапияұлы, сұхбаттасқаныңызға алғысымызды білдіреміз. Біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз.
Еліміздің әуе кеңістігінде жүк тасымалын арттыру қажет. Президент халыққа жолдауында әуе хабтарын дамыту өте маңызды міндет екенін жеткізді. Қазақстанның әуе кеңістігі арқылы жыл сайын 150 мың тоннаға жуық жүк тасымалданады. Алдағы 4 жылда бұл көрсеткішті 2 есе ұлғайтуға болады. Осылай деген мемлекет басшысы әуежайларымыздың жүк тасымалдау мүмкіндігін арттыру үшін барлық жағдайды жасауды тапсырды. Әсіресе ішкі әуе базарларын дамытуға айрықша назар аударған жөн. Бұл сондай-ақ негізгі туризм нысандарының инфрақұрылымын жақсарту үшін маңызды. Балқаш және Алакөл демалыс аймақтарындағы ұшу-қону жолақтары толық жаңғыртылды. Қатонқарағай, Зайсан және Кендірлі өңірлерінің де туристік әлеуетін дұрыс пайдалануға жет. Осындай демалыс аймақтарында сапасы жоғары жол инфрақұрылымы бар әуе бекеттері мен әуежайлар салу керек. Өнеркәсіпті дамыту қорының есебінен кіші авиация ұшақтарын алған жөн. Туризм жобаларын жүзеге асырғанда табиғатқа зиян келтірмей, экологияны сақтау барынша маңызды екенін ерекше атап өткім келеді. Ел үкіметіне Жаңаөзендегі Қашағандағы және Қарашығанақтағы газ өңдеу кәсіпорындарының құрылысын тездету тапсырылды. Президент сондай-ақ салада ақылға қонымды тарифтер мен көтерме бағаларды белгілеуді жүктеді. Әйтпесе экономиканы қажетті көлемде газмен қамтамасыз ету мүмкін емес. Осылай деген мемлекет басшысы бұл шаралар газ кеніштерін геологиялық барлауға жаңа инвестиция тарту үшін маңызды деді. Газ тасымалдау бағдарларын әр тараптандыру және оның қуатын арттыру қажет. Тұрғындарды және экономиканы газбен қамтамасыз ету үкіметтің басты міндетінің бірі болып саналады. Президент көгілдір отында ішкі нарыққа тиімді бөлу қажеттігінде атап өтті. Биыл ұлттық қордан 7 миллион балаға 300 миллиард теңге аударылды. Мемлекет мезіретіне қол жеткізген өзге де әлеуметтік топ өкілдері де бар. Мәселен, жыл басынан бері зиянды еңбек жағдайында жұмыс істейтін азаматтарға арнайы төлемдер беріліп бастады. Дегенмен әлеуметтік әлеуеті жақсы болса да көмек алып отырған отбасылар бар. Бұл туралы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында айтты. Ел президенті мұқтаж жандарға қолдау көрсетуде олардың табысы туралы тыңғылықты зерттеуді тапсырды. Әлеуметтік тұрғыдан осал азаматтарға қолдау көрсету өте маңызды міндет. Сондықтан мемлекет әлеуметтік шығыстарды біртіндеп ұлғайтып жатыр. Қазір бюджеттің жартысынан көбі әлеуметтік салаға жұмсалады. Балалы отбасыларды қолдау үшін сәби күтіміне өтемақы төлеу мерзімі бір жылдан бір жарым жылға дейін ұзарды. Атом электр станциясын салу мәселесіне қатысты жалпыұлттық референдум биылғы 6 қазанда өтеді. Бұл туралы президент Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында айтты. Алдағы референдум кең ауқымда жалпыұлттық диалогтың тағы бір айқын көрінісі болмақ. Шын мәнінде бұл халық үніне құлақ асатын мемлекетке тән сипат. Біз осындай қадамдар арқылы жаңа қоғамдық саяси мәдениеттің негізін қалаймыз. Маңызды мемлекеттік шешімдер қабылдаудың жаңа үлгісін жасаймыз, деді президент. Ел өміріндегі әрбір маңызды қадам жұртшылықпен бірлесіп жасалуға тиіс. Атом электр станциясы туралы референдумға қатысты да дәл солай болуы керек. Былтыр мен бұл мәселе бойынша өз пікірімді айттым. Яғни референдум тақырыбының қоғам талқысына түскеніне бір жыл болды. Бұл азаматтарымыздың жан-жақты ойланып салмақты шешім қабылдауына жеткілікті мерзім деп ойлаймын. Сондықтан мен үкіметтің ұсынысын қолдаймын. Су саласына серпіліс беру керек. Қасым Жомарт Тоқаев елдегі тіршілік көзінің тапшылығын болдырмас үшін гидрологиялық бекеттерді жөндеп жаңғыртуды тапсырды. Сондай-ақ президент агросектор саласына да суды үнемдеу мақсатында тың технологияларды пайдалану туралы пәрмен берді. Бұған қоса мемлекет басшысы көктемгі апаттан сабақ алуды ескертіп, қиын қыстау шақта көмек қолын созған елжанды азаматтардың еңбегіне ерекше тоқталды. Су қорын жинап, оны тиімді пайдаланып, ирригация жүйесін дұрыс қолдансақ, бұл салаға да инвестиция тартуға болады. Сондықтан тариф саясатын реттеп, инвесторларға тиімді қолдау шараларын ұсыну қажет. Бұл үкіметтің алдында тұрған маңызды міндет. Нақты жұмысқа кірісу керек. Келер жылы Астанада жасанды интеллект ұлттық орталығы іске қосылады. Бұл орталық оқушылар, студенттер, ғалымдар мен кәсіпкерлер үшін әрдайым ашық болады. Цифрлық активтер мен майнингті заңмен реттеп, криптобиржаларды одан әрі дамыту ісін жалғастырған жөн. Елімізде экономикаға қажетті электр қуатын өз керегіне шамадан тыс пайдаланатын, сөйте тұра салықты аз төлейтін кәсіпкерлер бар. Міне осындайларды жөнге салу керек, деді президент. Электронды үкімет платформасы жасанды интеллект технологиясын барынша енгізіледі. Қазақстан жасанды интеллектіні кеңінен қолданатын және цифрлық технологияларды дамытып жатқан елге айналуға тиіс. Бұл үкіметтің басты міндетінің бірі, деді президент.
Хабарым жалғастырамыз. Жаңа салық кодексін келер жылы қабылдайды. Президент үкімет пен парламентке тиісті тапсырма берді. Жаңа салық кодексінің жобасы сапалы болу үшін мемлекет басшысы жан-жақты талдау жүргізуді айтты. Кәсіпкерлер өздері пайдаланатын салық жеңілдіктері бойынша есеп беруге тиіс, бизнесті дамытуға нақты септігін тигізетін жеңілдіктерді ғана қалдырған абзал, деді мемлекет басшысы. Жыл басынан бері жол көлік оқиғасынан 1300-ден астам адам қаза болып, 16000-нан астам азамат зардап шекті. Олардың арасында тұтас отбасылар да бар. Осыған байланысты жол көлік инфрақұрылымын жақсарту және интеллектуалдық жүйені енгізу арқылы жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету керек. Бұл жергілікті ғана емес, республикалық жолдарға да қатысты мәселе. Салаға жауапты мекеме автокөліктердің техникалық жағдайына тиісті бақылау жасауы қажет. Жүргізушілерді даярлау деңгейі төмендеп, жүргізуші куәлігін арнайы оқымай қалатын жайттар бар. Үкімет, әкімдер, ішкі істер министрлігі және депутаттар бұл мәселені назарда ұстауға тиіс, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Тағы президент әскерге кеткен сарбаздардың қауіпсіздігіне армия басшылығы жауап дегенін айтты. Әскер қатарында заң мен тәртіптің сақталуы айрықша маңызды міндет. Жастар әскерге отан алдындағы борышын өдеуге барады. Жас сарбаздарымыз өз міндетін алаңсыз орындау үшін әскер қатарында ең алдымен темірдей тәртіп болуға тиіс. Қарулы күштер мен басқа да күштік құрылымдар осы талапты мүлтіксіз орындауға жет. Әр атана әскерге келген баласын мемлекетке сеніп тапсырады. Сондықтан сарбаздардың денсаулығы мен қауіпсіздігіне ең алдымен армия басшылығы және құқық қорғау мекемелерінің басшылары жауапты. Қадырлы көрермен, дәл осы бір тақырыпта Қазавтожол ұлттық компаниясының ресми өкілі Сәкен Ділдахмет мырзамен кеңірек талқыласақ дейміз. Сәкен мырза, қайырлы күн. Жалпы даусымыз естіліп тұр ма? Қайырлы күн, азама дауыстар естіліп тұр. Сәкен мырза, өзіңіз тыңдаған шығарсыз. Сізбен бізге мәлім, мемлекет басшысы кемінде 10000 шақырым облысаралық және ауданаралық жолдар орта жөндеуден өтуі тиіс деді. Жалпы биыл қанша шақырым жол жөнделеді? Алдағы уақытта президент айтқан меже орындалуы мүмкін бе? Қашан орындалады? Әрине орындалатыны анық. Дегенмен де елге сапалы жол керек екен ескерсек, 10000 шақырымның сапасы қалай болады? Рахмет азамат сауалыңызға. Бүгінгі күні Қазавтожол ұлттық компаниясы республикалық маңызы бар жолдарды күтіп сақтау бойынша және де оларды салу бойынша кең ауқымды жұмыстар атқаруда. Соның бірі бүгінгі күні президент атап өткен 12000 шақырым жол бар. Яғни биыл басталған рекордтық бұл көрсеткіш, яғни осы уақытқа дейін 12000 шақырым бірден жөнделмеген болатын. Бұл 12000 шақырымның ішінде 8000 шақырымға жуық республикалық жолдар болатын болса, 4000 шақырымға жуық бұл яғни жергілікті жолдарға жатады. Биыл өте үлкен 4 күре жолды біз жылдың аяғына дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз. Бұл атап өтетін болсақ, Астана Алматы, Атырау Астрахань, Ақтөбе Қандағаш және де Талдықорған Қалбатау Өскемен жолдары. Осы жобалар бойынша қазіргі таңда жұмыстар 85%-ға орындалды, яғни жылдың аяғына дейін аяқтап толыққанды мынау жол пайдаланушыларға біз жол қозғалысын ашатын боламыз. Бүгінгі күні президент жолдауда атап өтті, биыл қосымша 2,5 шақырым жол орта жөндеуден өтіп жатыр. Бұл жолдар соңғы 20-30 жылда мүлдем жөндеуді көрмеген. Осы жолдардың санын, яғни 10000-ға дейін жеткізуді тапсырды. Біздің мақсат енді бұл түгелімен тек республикалық жолдар ғана емес, енді осы 10000 шақырым ішінде жергілікті жолдарды да алып өтеміз. Бұл бірінші кезекте еліміздің ішкі инфрақұрылымын дамытуына әсерін тигізеді. Облыс араларында бірінші кезекте жүк тасымалы, адам тасымалы, бұдан бөлек облыстардың экономикалық дамуына әсерін септігін тигізеді. Және де Қазақстанда 4 халықаралық автожол бар, яғни мына көршілес елдерге осы жолдар арқылы тауар тасымалы жалпы еліміздің логистикасы мен экономикасына өте оң пайдасын тигізетін болады. Енді азамат мырза, біз енді барлық мақсатты, яғни жолдың сапалы болуына бағыттап жұмысты жасап жатырмыз. Бірінші кезекте жолдың сапасы, екінші кезекте әрине жолдың бұл қауіпсіздігі. Кез келген жол пайдаланушы республикалық жолдарда қатынаған кезде біз маңызды, яғни жол қауіпсіздігіне көңіл аударамыз. Бүгінгі жолдауда да президент, яғни жол қауіпсіздігіне аса назар аударды. Республикалық жолдардағы арнайы
инфрақұрылымның соның ішінде цифрлық бағытта дамуға тапсырма берді. Бүгінгі күні біздің республикалық жолдарда арнайы бейне камераларды орнатудамыз. Бұл бейне камералар бірінші кезекте көліктердің орташа жылдамдығын ескереді. Екінші кезекте егерде мына көрсетілген жылдамдықтан асыратын болатын болса, онда бұл заң бұзушылық, яғни бірден жауапты мемлекеттік органдарға жолданатын болады. Яғни бұл арнайы шаралар қабылдау үшін. Қазіргі таңда біз еліміздің республикалық жолдардың 74 учаскесінде арнайы камера орнаттық. Бұл камералар, яғни тікелей эфирде көрсетіледі. Бұл жолдың жағдайын, ауа райын білуге болады. Кептеліс бар ма, жол көлік оқиғасы бар ма, жоқ па? Яғни осы президент айтқан тапсырмаға сәйкес осындай бағытта жұмыстар атқарылуда. Бұдан бөлек біз еліміздің ақылы жолдар жүйесін дамытудамыз. Бүгінгі күні ақылы жолдарда алдын ала төлем жүргізу, онлайн төлем жүргізу, абонемент алу, яғни бізде басқа батыс елдері де секілді еліміздің жолын дамытып барынша цифрландырудамыз. Енді қазіргі таңда атқарылып жатқан жұмыстар өте көп. Биыл біз мынау алдымызға қойған тапсырма бар. Биыл 1900-ға жуық шақырым қайта жаңарту учаскесін тапсыру. Бұл жаңа мен атап өткен 4 ірі жоба. Осы аптада Шамалған станциясының 6 шақырымын ашатын боламыз. Шамалған көпірі бар. Бұдан бөлек қосымша Қандағаш Мақат автожолының бір учаскесі ашылады. Осы айдың ортасына дейін Қарағанды Балқаш, Құрты Бұрылбайтал, Талдықорған Өскемен, Ақтөбе Қандағаш жолдарының учаскелерін ашамыз. Жалпы 341 шақырымды құрайды. Осы қыркүйектің ортасына дейін қосымша тағы да біз 400 шақырым жолды ашатын боламыз. Бүгінгі осы азамат. Сәкен, мемлекет басшысы да бүгінгі жолдауында жол көлік оқиғасынан 1300-ден астам адамның қаза болғанын, 16000-ден астам адамның зардап шеккенін айтты. Әрине, мұның барлығы түптеп келгенде елдікшілік республикалық логистиканың дамытуы керек екенін көрсетіп отыр. Ақпаратыңызға алғысымызды білдіреміз. Біз әрмен қарай хабарымызды жалғастырамыз. Кәсіпкерлер мемлекеттік органдардың шектен тыс қадағалауына әлі де шағымданады. Үкімет бас прокуратурамен бірлесе инвестициялық ахуалға жағымсыз әсер ететін үдерістерді жою керек. Президент бұл жайында былтыр бизнес өкілдерімен кездесу кезінде де нақты ұстанымын айтқан. Яғни кәсіпкерлер капиталды заңдастыру үшін міндетті түрде ел экономикасына қаржы салуы тиіс. Бастысы салынған қаражат ел игілігіне жаратылады. Қасым Жомарт Тоқаев енді бұл талапты нормативтік тұрғыдан бекітіп алу қажеттігін тілге тиек етті. Мәселен, реестрге енгізілген кәсіпкерлермен келісім жасаған кезде мемлекетке қайтарылатын активтерді заңсыз деп танымау туралы норманы бекітуге болады. Бірақ олар осы елдің азаматы ретінде мектеп, аурухана, стадион, музей және басқа да әлеуметтік нысандар салуға қомақты қаржы бөлуге міндетті. Мұндай кәсіпкерлердің есімі жомарт жандардың алтын тізіміне жазылады. Ал одан бас тартқан немесе сөз бұйдаға салған кәсіпкерлерге қатысты әңгіме басқаша болады деп қадап айтты мемлекет басшысы. Қадірлі